Сәлем, достар! Сіздермен бірге күйіні айтушы. Бүгін мен сіздерге 1999 жылы шыққан кореялық фильмді көрсететін боламын. Фильм өзінің қызы үшін маньяк болуға дайын әке жайында. Фильмнің басында дәлізде әйелдің келе жатқанын байқаймыз. Есіктің алдына келіп қағады. Оның қандай да бір еркектің кездестіргенін көреміз. Әйелдің есімі Бора, ал жігіттің есімі Ильбом. Осы сәтте екеуі интиммен айналысады, ал басқа жерде Минки атты еркек ұсталған кітаптардың арасында романтикалық кітап оқып отыр. Осыдан кейін қызын балабақшадан алуға барады. Лифтіге көтеріліп келе жатқанда өзінің көршісін кездестіріп қалады. Өзінің квартирасына келіп қызына сүт дайындай бастайды. Сүттің ішінде құмырсқаларды байқап, оны басқа жерге қойып жаңасын алады. Осы сәтте басқа эпизодтағы әйелге ораламыз. Сөйтсе бұл әйел Менгейдің жұбайы екен. Менгей үйде екенін пайдаланып жұбайының көзіне шөп салып жүр. Олар өздерінің ескі фото альбомдарын қарай бастайды және осы кезде бір-біріне бұрыннан ұнайтындарын айтады. Сол күні түнде қоштасар алдында Ильбом әлгі әйелге өзінің квартирасының екінші кілтін береді. Ал күйеуі болса әйелінің келе жатқанын күтіп диванда ұйықтап қалыпты. Келесі күні әйеліне неге кеш келгені жайлы сұрай бастайды. Бұған Бора бизнес серіктестерімен жоспарды талқылағандығы туралы сылтауды айтады. Ал жұмыссыз Менке болса бар күшімен жұмыс табуға тырысып жүр. Алайда қанша іздегенімен сәтсіздікке қайта-қайта ұшырай берді. Өз үйіне оралып Менкей теледидар көріп өзінің әйелін күтіп отыр. Кенеттен қоңыраудың даусы естілді. Трубканы алған кезде ар жақтан ешқандай жауап жоқ. Бұл қандай да бір әзіл шығар деп ойлайды. Сол түні үйдегі барлық жұмыстарды орындап теледидар көруге отырады. Олардың телефондарына тағы да хабарласты. Сөйтсе әйелінің көңілдесі қоңырау шалып Бораны іздеген екен. Бірнеше уақыттан кейін әйелі оралып күйеуіне айқайлай бастайды. Неге балаға қарамай теледидар қарап отырсың деп. Ал Менке болса күні бойы үй жұмыстарын жасап шаршап, бұл сенің де міндетің екенін айтады. Осылай олар бір-бірімен ұрса бастайды. Келесі күні Бора өз офисінде отыр. Көңілдесі келіп олар бір-бірімен сүйісе бастайды. Күтпеген жерден осы кезде жұмысқа Бораның күйеуі келіп қалды. Ильбом білдіріп қоймау үшін әйелінің әріптесі секілді түр жасайды. Үйге қайтып бара жатқанда олар тағы ұрса бастайды. Бора клиентімен кездесуі керек екенін сылтауратып, осы жерден қалдырып кетуін өтінеді. Ал Бора болса клиентімен емес өзінің көңілдесінің квартирасына бара жатыр. Кілтті ұмытып кеткенін есіне түсіп есікті қаға бастайды. Есікті ашқасын әдеттегендей олар бір-бірімен сүйіседі. Ал Менке болса Бораның тағы бір кілті бар екенін байқап қалды. Оны тексеріп көрейін деп кілттің нөмірін іздей бастайды. Бар ақпаратты білгесін бұл әйелінің көңілдесінің квартирасы екенін түсінеді. Квартираға кіріп, әйел мен оның көңілдесінің фотоларын көреді. Осы сәтке дейін сеніп келген әйелінің алдап жүргеніне әлі сене алар емес. Менке бір жағынан ашулы, бір жағынан қайғылы көрінеді. Үйге келіп, бос көздерімен қабырғаға ұзақ қарап отырды. Келесі күні әйелінің сұрақтарына жауап бермей, белгісіз бір сезімде отырды. Өзінің артының ашылып қалғанын білмеген Бора көңілдесімен кездесуге тағы барады. Кездесуден кейін квартираға оралып, әжетханадан балаға арналған қажеттілік заттарын тауып алады. Бора өз көңілдесінен бұлардың барлығы не білдіретінін сұрай бастайды. Ал Ильбом болса, оны шын жақсы көріп қалғанын, қарым-қатынасы әрі жалғастырғысы келетінін жеткізеді. Ал Бора болса ашуланып, бұның мүмкін емес екенін, себебі оның күйеуі бар екенін жеткізеді. Өз үйіне келіп, барлық тірліктерді істейді. Осы сәтте өзінің қатты қателескенін түсініп, өкіне бастайды. Күйеуімен қарым-қатынасын жақсартуын керек деп шешеді. Ал күйеуі болса бар шындықтан кейін әйеліне ашулы. Үстел басында әйелі күйеуінен кешірім сұрайды. Осы уақытқа дейін лайық көңіл бөлмеген үшін. Күйеуі кешірейін деп тұрғанда қоңырау шалынады. Тұтқан алса әдеттегіндей жауап жоқ. Осыдан кейін Менке көлікті жөндеуге апарады. Телефонға тағы қоңырау шалады. Бұл жолы тұтқаны әйелі көтерді. Сөйтсе қоңырау шалып жатқан оның көңілдесі екен. Ильбом өзінің ренішін жеткізеді, ал Бора болса мән бермей тұтқаны қойып қояды. Осы сәтте Ильбом Бораның үйінің алдына келгенін хабарлайды. Бора болса күйеуін көр қалмасын деп жақын аралықтағы кафеде кездесейік дейді. Өзінің баласына сүтке ұйықтататын дәрі қосып беріп, есікті жауып кетіп қалады. Кафеге келгесін Ильбом олсыз өмір сүре алмайтындығы, оны қатты жақсы көретіндігі жайында айта бастайды. Ал Бора болса өзінің әйел әрі ана екендігін айтып түсіндіреді. Екеуі де бір-бірінсіз өмірдің мәні жоқ екенін түсінеді. Ал бұл кезде Менке көлігін жөндеуге жеткізіп үйіне қайтып бара жатады. Үйіне келсе әйелі жоқ. Үстелдің үстінде балаға арналған бутылкаға құмырсқа бар сүтті қосып жібергенін байқайды.
Керу баласы жатқан бөлмеге қарай жүгіреді. Сөйтсе қызы керуетте естусіз жатыр екен. Дереу баласын ауруханаға жеткізеді. Осыдан кейін баласының қасында ұйықтап қалады, ал әйелі болса көңілдесімен бірге ішіп көңіл көтеріп отыр. Дәрігер баласының аман-есен екенін үйге алып кете беруге болатынын хабарлайды. Түннің бір уағында қызын үйіне алып кетеді. Менкей өте шашаулы көрінеді, бірақ оның көздерінен қызына деген махаббатты байқауымызға болады. Алайда күйеуі үйіне келген кезде әйелінің көңілдесімен сүйісіп жатқанын көреді. Көңілдесі кеткенше тығыла тұрайын деп шешеді. Араға бірнеше минут өткесін үйіне оралады. Сөйтсе, Эльбом үйден кетпепті. Кетудің орнына әйелімен бірге интиммен айналысып жатыр екен. Осы кезде нағыз қызық оқиға басталады. Таңертең Менкей әйелінің офисіне хабарласып, өзінің досының жерлеуіне баратындығын хабарлайды. Ал көршісіне вокзалға дейін жеткізіп беруін өтінеді. Сонымен қатар көршісіне ертең келе алмай қалуы мүмкін екендігін айтып, қызына қарай тұруын өтінеді. Осылай пойызға отырады. Жоқ, десек ол пойызға отырмапты, өзінің жоспарын орындау үшін Эльбомның квартирасына қарай асығады. Квартираға келіп, шашмен бірге жатқан пышақты өзімен бірге алады. Кешке Бора жұмыстан оралып айнаның алдында өзіне крем жаға бастайды. Осы кезде өзінің фотосын байқап қалады. Бұл фото мұнда қалай жүр деп Эльбомға хабарласады. Оны неге фотоны мұнда әкелесің деп кінәлай бастайды. Алайда кенеттен жарық өшіп қалады. Артынан бір еркек келіп оны тұншықтыра бастайды. Ал Эльбом болса телефонның ар жағында көңілдесінің қалай қиналып жатқанын естуден басқа шарасы қалмайды. Сөйтсек, бұл еркек Менкей екен. Дереу әлгі пышақты алып ашудан әйеліне тыға бастайды. Әйелінің өргеніне қарамастан тоқтаусыз пышақ тығуын жалғастыра береді. Сөйтсек, осы кезге дейін бар ашуын өз ішінде сақтап келіпті. Өзінің жоспарын жалғастырып Эльбомның үйінен алған шаштарды қоя бастайды. Қанға толы ақ матаны алады. Із қалдырмау үшін заттарды сүрте бастайды. Ал Эльбом болса дереу Бораның квартирасына келіп есікті қаға бастайды. Ал бұл уақытта Менкей Эльбомның квартирасына оралып ақ мата мен қанды айнаға жаға бастайды. Барлығын аяқтағасын пойызға отырып кетіп қалады. Ертесіне ештеңе болмағандай досының жерлеу рәсімінен келу үшін. Келесі күні көршісі қызына қарайын деп келгенде қанға тұншығып жатқан Бораны байқайды. Енді Менкейдің квартирасы қылмыс орнына айналды. Полиция Менкейге сұрау жүргізе бастайды, алайда айғақтардың барлығы Эльбомды кінәлі қылып көрсетіп тұр. Келесі күні Менкей қызымен бірге квартираға оралуға рұқсат алады. Ол әдеттегіндей үйдің әр бұрышын тазалап, дайын лапшаны жеп қызына қарайды. Әйелімен түскен фотоларды жинап, көзіне жас алып, оларды жағып жібереді. Бұл фильмнің соңы. Осындай видеоларды тағы көргіңіз келсе, каналға жазылыңыз. Каналға көмектесу үшін лайк басыңыз. Назарларыңызға рахмет.